Ассаламу алейкум. Сұрағыңыз Уалейкум салам. Мұхтар байзаға ассалам алейкум. Сізбен кездескеніме өте қуаныштымын. Сізге бір сұрағым бар, осы біздің халық қорқады енді, конечно, енді митингке шығудан. Енді біреу штраф салады дейді, жұмыстан шығарады дейді, анау мынау, енді әртүрлі причиналар бар. Бірақ бір сұрағым, неге полицейскийлер үкіметке қарсы өздері митингке шықпайды, бірікпейді? Енді полицияны біз шақырып жатырмыз ғой, халықпен бірге болыңдар деп. Содан кейін 25 миллион халықтан болады деп уақытша үкімет оларға бір айдың арасында оны төлейміз деп сондай реклама шығардық. Олар да жай қарапайым халық қой, үсті жағында бір начальство бар, оған қарап отырады. Халыққа сенбей жатыр. Халық көп болып шықса, өзіңіз көрдіңіз қаңтар айында қалай болған. Қаңтар айында жаңағы военныйлар да, полиция бәрі халықпен бірге болды ғой көбісі. Былай болды ғой, солай болды ғой. Атырау жақта, содан кейін Ақтау жақта өзіңіз көрдіңіз. 30 мың адам митингке шыққанда бір военный да қарсы шыққан жоқ қой. Полиция ішінде болды, военный да болды. Соны қайттан жасау керек. Бәріне үгіт насихат жасап түсіндіру керек, солармен сөйлесу керек, қорықпаңдар деп. Иә. Вот енді көреміз, бірақ бізде как бы халық, не знаю, бір 100 мыңдаған адамдар бар шығар, енді как бы оппозиционный взглядтағы. Но көптеген халықтарды байқайсың, енді примерно Тоқаевтың өзінде 2-3 миллион подписчигі бар. 2-3 миллион подписчигі бар. О, мой великий, там, тигренок, ой, мой великий, ой, мой дипломат, этот, много языков, знаете, там, 5 языков, ой, мой великий патша, там, самый лучший президент. Я, он алдында, Назарбаев, сонда сөздер естік қой. Онда адам көп. Айтпесеңіздер, соңғы бір минут қалды, мен қысқаша сіздің сұрағыңызға жауап берейін, сонымен эфирді бітірейін. Сол үшін айтып, как бы, халық как бы өзінің мнениесін как бы өзгеру керек. Әй, сен мұхтар абылясың, мұхтар мықты болсаң, осында келмейсің бе, ана мынау. Қазақша сөйлемейсің бе деп арасында. Иә, қазақша сөйлемейсің бе, там, сен атеистсің. Мен как бы сіз үшін де әрбір намазым как бы сіз үшін как бы енді не деймін, енді қазақ халқының, Қазақстан аман есен сіздің қайтып оралып, сізді Алла тағала сізді тура жолға салып, осы Қазақстан аяғының тік тұрғысына көмектесуін, тік тұрғысына как бы сыйламын. Иә, дұға жасаймын. Сіз как бы атеистпін, енді как бы түсінемін, как бы сіз атеист дейді. Рахмет, айып етпеңіз, бізде уже бітіп жатыр эфир. Қазір эфир бөлініп кетеді. Дұға тілемей, өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен ұяшық құрып, белсенді іс әрекет етіп, 20 қараша күні митингке шығу керек. Жастарды шақырыңдар, жастарды шақырыңдар. Әкімдіктердің ішіне кіріп, мына режимнің көзін құрту керек, болды. Біз сразу бүкіл проблеманы шешеміз. Енді иншалла сізді Алла тағала қолдап, осы Қазақстанның мықты болуына, аяғына тік тұрғызуына сізге как бы сенемін. Басқа енді кандидаттар как бы көріп тұрған жоқпын. Рахмет, рахмет. Жақсы, сізбен эфирге шыққанда қуаныштымын. Жиналыңдар жастар. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Жастар алға.